Тікелей эфирде жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Сіздермен Сағыныш Әбікей. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен ел премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев пен президент әкімшілігінің жетекшісі Әділбек Жақсыбеков киелі Түркістан қаласына жұмыс сапарымен барды. Олар жаңа облыс орталығының бас жоспарымен және даму қарқынымен танысты. Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев көне Түркістанның тарихи бөлігін жаңғырту жобасы туралы айтып берді. Осыған байланысты 2026 жылға дейін Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің айналасын көркейту жұмыстарына ден қойылмақ. Жұмыс сапары барысында үкімет басшысы Нұрлы жер мемлекет бағдарламасы шеңберінде салынып жатқан Отырар жаңа ауданы мен Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік лицейіне бас сұқты. Еске салайық, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан облысына өзгертіліп, оның орталығы ретінде Түркістан қаласы бекітілді. Ал Шымкент шаһары республикалық маңызға ие қала мәртебесін алды. Бүгінде премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Маминнің төрағалығымен Түркістанда түрік әлемінің рухани және мәдени орталығы ретінде дамыту жоспарын жүзеге асыру бойынша байқау жарияланбақ. Сондай-ақ Бақытжан Сағынтаев пен Әділбек Жақсыбеков қалалық және облыстық мәслихаттардың кезектен тыс отырыстарына да қатысты. Жаңа облыстың құрылуы, оның орталығы Түркістан қаласы болуының ұтымды жақтары бар. Болашақта шаһарда инфрақұрылым дамиды, құрылыс жұмыстары жандана түседі. Түркістанға қазірдің өзінде келіп жатқан туристер аз емес. Енді олардың қатары одан да көбейе түспек. Екіншіден Шымкент, Алматы қаласы сияқты үлкен мегаполис болып, өз алдына дамуға мүмкіншілік алады. Оперативное хозяйственное управление таким большим регионом. Облыс орталығын Түркістанға ауыстыру, оңтүстік өңір аумағында өндірістік және экономикалық күштерді дамытуға мүмкіндік береді. Шымкент қаласы өзін-өзі қамтамасыз ететін дәрежеге жетті. Іс жүзінде республикалық мәртебеге лайық болды. Енді бұл заңды түрде бекітілді. Түркістан Қазақстанның рухани астанасы. Жаңа облыстың құрылуы ата-бабалардың мұралары арқылы жеткен руханияттың еліміз үшін маңызды екендігінің белгісі. Парламент Сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Швейцария конфедерациясының елшісі Урц Шмидтті қабылдады. Жоғарғы палата басшысы Қазақстанның Еуропадағы сауда, инвестиция және сыртқы саясаттағы маңызды әріптесі Швейцариямен екі жақты қатынастың қарқынды сипатын атап өтті. Сенат төрағасы екі елдің заң шығару органдарына жұмыс істейтін достық топтары арасындағы ретке атқарылатын парламентке қатысудың барысын жоғары бағалады. Қазақстан мен Швейцария парламентінің халықаралық парламенттерік ұйымдары оның ішінде Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблея аясында табысты жұмыс істеп келеді. Елші экономикалық ынтымақтастықтың мәселелерін қарастыру және талқылау үшін Қазақстанға экономика, білім және зерттеулер министрі Йохан Шнайдерманмен бастаған сауда инвестициялық делегация алдағы 9-12 шілдеде келетіні туралы хабардар етті. Қор биржасында теңгенің әсіреуіне сыртқы күрделі макроэкономикалық фактор ықпал етуде. Бұл туралы Ұлттық банк төрағасы мәліметті. Сенаттың жалпы отырысында Ұлттық банк төрағасы теңге бағамына қатысты пікір білдірді. Данияр Ақышев 2015 жылдан бері Қазақстанда айырбас бағамының еркін режимі іске қосылғанын тілге тиек етті. Сондықтан Ұлттық банк валюталық саудаға араласпайтынын, бағам тек сұраныс пен ұсыныс негізінде қалыптасатынын жеткізді. Все крупные развивающиеся страны. Ресей, Түркия және Аргентина сияқты дамыған елдерде өздерінің валюталарын біртіндеп девальвациялауда. Осы орайда ақшаның әлсіреуі орын алды. Сөйтіп, теңгеге де әсерін тигізіп отыр. Сондай-ақ теңге бағамына макроэкономикалық факторлар ықпал етеді. Бұл өз кезегінде біздің экспорттық тауарларға мұнайға әсерін тигізбей қоймаса анық. Қазір олардың құны өте жоғары. 7-20-25 бағдарламасы аясында банктер халыққа жақын арада несиелер бере бастайды. Данияр Ақышевтің айтуынша, банк пен борышкердің нарықтық принциптерді сақтауы бағдарламаның маңызды бөлігі болып табылады. Ол кредит беруші мен қарыз алушының мүдделері арасында теңдікті қамтамасыз етеді. Кепіл институты толық қамтылған болу керек. Кепіл ұстаушының өз талаптарын қанағаттандыру үшін кепіл мүлкін кедергісіз әрі дереу сату мүмкіндігі болуға тиіс. Мұндай түзетулерсіз 7-20-25 бағдарламасын сәтті іске асыру мүмкін емес.
Петропавлда апатты баспаналардың тұрғындарына арнайы үй салынады. Бұл туралы ашық қоғамдық қабылда өткізген облыс әкімі Құмар Ақсақалов мәлімдеді. Оның айтуынша, осы санаттағы адамдарға арналған баспананың құрылысы келесі жылы басталады. Әкімдіктің ашық есік күнінде тағы қандай мәселелер көтерілді? Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Күләш Мәженова бүтін бір ауылдың үмітін арқалап келді. Ол тұратын Леденева елді мекенінде не жол, не су жоқ. Айта-айта жауыр болған мәселе бүгін облыс әкімінің құлағына жетті. По поручению президента мы будем обеспечивать финансирование на многие села решить вопрос. Я надеюсь, что Леденева попадет в этот список. Я тоже надеюсь. Хорошо? Хорошо. Мен оны шақырдым, келіңіз, қараңыз, өзіңіз, көріңіз дедім. Келем дедім. Күтеміз. Петропавл қаласында 16 апатты үй бар. Бұл бірнеше оның қабырғасы құлап отбасыларға пәтер берілген болатын енді жанын шүберекке түйіп отырған басқа да тұрғындар облыс әкімінен көмек сұрап келді. Сол адамдарды бүгін қабылдап, сол адамдардың проблемасында бүгін шешіп отырмыз. Қалайша? Оларда келесі жылдан бастап біз осы адамдарға арнайы бір үйлерді салатын боламыз. Осында кездесу барысында да көптеген көп жылдары бойы шешілмеген мәселелер шешіледі. Жаңағы сол келіп атқан адамдардың негізгі сұрақтары ол жер мәселелері, сумен қамтамасыз етілуі, жол мәселелері. Петропавлда ашық қоғамдық қабылдау 90 сайын өтіп тұрады. Онда қарапайым тұрғындар бұйымтайларын бірінші басшыларға айтып шешімін табады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24. Еліміздегі кәсіподақтар жастарды жұмысқа орналастыруға жұмылдырылуы тиіс. Бүгін Астанада әлеуметтік еңбек қатынастары сөз болған конференцияда осындай пікір айтылды. Мәселен, елдің солтүстігінде жұмыс күші жеткіліксіз, жұмыссыздарды сол өңірлерге тартқан жөн дейді мамандар. Ал өзін-өзі еңбекпен қамтыған азаматтар мемлекетке бірыңғай жиынтық салығын төлеуі тиіс. Осылайша бала күтуші, такси жүргізушісі, сән саласының қызметкерлері медициналық көмек несие алуға құқылы болады. Әзірге бұл жоба қаралу үстінде. Төлем көлемі шамамен қалалықтар үшін айына 2405 теңге, ауылдықтар үшін 722 теңге болуы мүмкін. Сондай-ақ кәсіподақтар жұмысшыларының біліктілігін арттыруға жағдай жасаса игі деді сарапшылар. Нарықтық экономикада өздеріңіз білесіз, барлық кәсіпорын 90%-ға дейін ол жекеменшік кәсіпкерлердің үлесінде. Яғни біз жерде жұмыскердің талабын арттыруымыз керек. Жай ғана қарапайым жұмысшы ол маман болу керек. Сондықтан бірінші бұл әлеуметтік жаңағы еңбек қарым қатынас деген кездегі басты бір мәселе кәсіподақ ұйымдарының басты міндеттерінің бірі осы жұмысшылардың біліктілігін арттыру керек. Семейде екі оқушы қызды қағып кеткен КамАЗ көлігінің жүргізушісіне қатысты сот үкімі шықты. Жол апаты көктемде Қаржаубайұлы көшесінің бойында орын алған болатын. Жас өрендер арнайы жол белгісі бар жерден өтіп бара жатқанда ауыр жүк көлігінің астында қалды. Оқушы қыздардың бірі оқиға орнында жан тапсырса, екіншісі ауыр халде ауруханаға түскен. Тергеу барысында мәлім болғандай, жүргізуші шектеуге қарамастан жылдамдықты сақтамаған. Ал мерт болған жеткіншектің туыстары сот үкімімен келіспей, шағым түсіретіндіктерін айтты. Қайрат Алимов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша қылмыстық құқық бұзғандықтан кінәлі деп табылсын, және 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жөнінде жаза тағайындалсын. 3 жылға дейін көлік басқаруға қатысты жұмыс істеуге тыйым салынсын. Максимальный срок. Біз жазаның қатал болғанын қалаймыз. Істі қайта қарау үшін апелляциялық шағым түсіретін боламыз. Қырғызстанның бұрынғы премьер-министрі Жантұрыс Атыбалдиевке сыбайлас жемқорлық бабы бойынша ресми айып тағылды. Бішкек қаласының аудандық соты оны тергеу амалдары аяқталғанға дейін қамауға алу туралы үкім шығарған. Себебі экс-премьер-министр Бішкек жылу электростанциясы жұмысын жетілдіру кезінде жемқорлыққа барды деген күдік бар. Жалпы әлі толық тергеліп бітпеген қылмыстық іске қатысты Қырғызстанның бірқатар жоғары лауазымды тұлғалары айыпталып отыр.
Жантора Сатыбалдиев Бишкек жыл электростанциясын жетілдіруге бөлінген қаржыны жымқыруға қатысты деген күдікке алынды. Ол үкіметті 2012-2014 жылдар аралығында басқарған еді. Тап сол кезде қытайлық инвестормен келіссөздер жүргізіліп, станцияны жетілдіру жөнінде алғашқы құжаттарға қол қойылған болатын. Ұлттық қауіпсіздік комитеті бұрынғы премьерге айып тақпас бұрын Жантора Сатыбалдиевке бұл іс бойынша арнайы депутаттық комиссия мүшелері де сауал қойған. Допустим, последнее задержание это Жантора Сатыбалдиев. Бұл іс бойынша қамауға соңға алынған Жантора Сатыбалдиев. 2013 жылы ол үкіметті басқарып, осы несие алу туралы шешімді тікелей өзі қабылдаған болатын. Терге орындары сол кезде президент аппаратында қызмет еткен Сапар Исаковта станция мәселелермен айналысқан алға тартқан. Ал Кулматов жөнінде не айтарымды білмеймін. Осы іске оның қатысы күмән тудырып отыр. Жалпы Бишкек жылу электростанциясы ісі бойынша талай жоғары лауазымды тұлға жауапқа тартылды. 5 маусымда Ұлттық қауіпсіздік комитеті тағы бір бұрынғы премьер-министр Сапар Исаковты қамауға алған. Осыдан бір күн өткеннен соң Бишкектің бұрынғы мэрі кезінде Қырғызстан кеден қызметін басқарған Кубанычбек Кулматов абақтыға отырғызылды. Келесі болып парламент депутаты. Ал сол кезде энергетика министрі болған Османбек Артыкбаев қамауға алынды. Через некоторое время мы можем понять. Бұл күрес қандай нәтиже беретінін осы іске қатысты өзге де тұлғалар жауапқа тартылған кезде білеміз. Саяси астары болғанымен іс жүзінде жемқорлыққа балта шапқысы келгеніне сенемін. Қазіргі таңда энергетика саласының жоғары лауазымды 7 басшысы қамауда отыр. Олардың арасында Ұлттық энергохолдинг жетекшісі Айбек Қалиев те бар. Ол Бишкек жылу электростанциясын жетілдіру барысында сыбайлас жемқорлықты тергеген депутаттық комиссия жұмысын әлі аяқтамаған кезде тұтқындалды. Өз қорытындысында ұлт қалаулылары Қытайдан 386 миллион долларға несие алу құжаттарына қол қойған 30 басшының іс-қимылына құқықтық баға беруін ұсынған. Мерлан Алтынбек, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бишкектен. Жаханнан бірер ақпар. Корей Халық Демократиялық Республикасы Корея соғысы кезінде қайтыс болған 200 ақша әскерінің мәйітін қайтарды. Бұл туралы ақ үй басшысы Миннесотада өткен жиын кезінде мәлімдеді. Осыған дейін Рейтер агенттігі Солтүстік Корея, Оңтүстік Кореяға қаза тапқандардың денесін жіберіп, ары қарай Американың Хекем әскери әуе күштері базасына бағыттайтыны жайлы хабарлаған. Мамандардың айтуынша мәйіттерді анықтау жұмыстары бірнеше жылға дейін созылуы мүмкін. Айта кету керек, Ким Чен Ын мен Трамп Сингапурде 12 маусым күні кездескен еді. Екі жақты келісім бойынша Пхеньяны Корея түбегін денуклеаризациялауды өз бақылауында ұстайды. Ал Вашингтон тарапы қауіпсіздікті қамтамасыз ететін болып келісілді. Қытай Камбоджаға әскери көмек ретінде 100 миллион доллар қаржы бөлетін болды. Бұл жайында бұқаралық ақпарат құралдары Камбоджа үкіметіне сілтеме жасап хабарлады. Деректерге сәйкес бұл көмекті Қытай қорғаныс министрі Вэй Фэнхэ Камбоджа премьер-министрі Хун Сенмен кездесу кезінде ұсынған. Қос тараптың ресми кездесуіне екі елдің бірігіп ұйымдастырған әскери көрмесі себеп болды. Кездесу барысында қарым-қатынасты нығайту үшін арнайы оқу-жаттығу жұмыстары жүргізіліп, стратегиялық серіктестікті дамыту үшін жобалар жасалатын болып шешілді. Айта кету керек, аспан асты елі Камбоджаның ең ірі демеушісі. Келер жылы басқаламызда жаңа көпір салынады. Көлемімен көркі келіскен жаңа нысан Экспо аудандағы тұрғын үй алабы мен Қазақ елі монументін байланыстырмақ. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Аз уақытта әлемді аузына қаратқан әсем қаламыздың бірден бір айнасы осы көпірлер. Ерке Есіл Елорда көпірлері қала келбетінің нышаны десек болады. Олар көлік ағынын азайтып қана қоймай, шаһардың оң және сол жағалауларын байланыстырып тұр. Елордада Ерке Есілді кесіп өтіп жатқан алғашқы көпір Самал шағын ауданында салынған. Ол Бараев көшесі мен Қабанбай Батыр даңғылын қосатын өткел. Халық арасында қараөткел деп аталып кеткен нысанның атауы көпірдің түсіне немесе басқа да себептерге байланыс емес. Өлке тарихынан азмаз хабар бар адам оны біледі. Вообще каждый мост он уникален. Негізінде кез келген көпір өзінше ерек. Сенесіз бе? Олар бір-біріне мүлдем ұқсамайды, қайталанбайды. Мүмкін сырт көзге бұл байқалмауы мүмкін, бірақ кішкентай элемент болсын өзгеше. Астана көпірлерінің ерекшеліктері де осында. Астана көпірлері қос жағалауды жалғап, жолдарды байланыстырып қана тұрған жоқ. Қаланың әсем ажарын аша түскендей. Бүгінде бас шаһарда үлкен көпірлерден бөлек 40-қа жоқ кішкентайы тағы бар. Сондай-ақ жаяу жүргіншілерге арналған көпірлер де жоқ емес. Солардың қатарын тағы біреу толықтырмақ. Жаңа жол Самал шағын ауданы мен салынып жатқан амфитеатр арасын жалғайды. Су жаңа нысан Атырау облысының тартуы.
В рамках празднования 20-летия. Бұл көпір Астананың 20 жылық мерейтойына орай Атырау облысының тартуы. Мұнда жаяу жүргіншілерден бөлек велосипедшілер де жүре алады. Нысан астаналықтар мен қала қонақтары үшін демалуға таптырмайтын орын болады деп сенеміз. Құрылысқа жергілікті бюджеттен қаржы бөлінді. Сондай-ақ өңірдің атымтай жомарттары да атсалысып жатыр. Шаһарды екіге бөліп жатқан әр көпір өзіндік қайталанбас сәулетімен ерекшеленеді. Бүгінде сәні мен салтанаты келіскен Сарыарқа, Тұлпар, Марал нысандарының көркіне көз тояды. Олардың сәулеті мен мүсіндік композициялары көшпенділер өркениетінің тарихи мәдени мұрасынан сыр шертеді. Ал тіпті кейбірі туралы аңыз әңгімелерде жоқ емес. В первую очередь это визуальный осмотр. Көпірлердің келбетін сақтау үшін жеті бақылауда ұстаймыз, тазалығына жауап береміз. Ең бастысы, жыл сайын қауіпсіздік жұмыстарын жүргіземіз. Мүмкін кей жерлері жарылған шығар, солардың барлығын қадағалап отырамыз. Иә, астанасы өзен, көлдің, қала берді, мұхитпен астасып жатқан әлем елдерінің қай-қайсыда көк тіреген көпірлермен мақтан алады. Әсіресе кәрі құрлықтағы Европа елдерінің сәулет өнері талай туристі таңдай қақтырғаны хақ. Ендеше қабырғасы қатып бұғанағы бекіткелі жатқан жас қаланың көркіне көрік қосқан көпірлердің ғұмыр ұзақ болғай. Әсел Тұмашқызы, Ерзат Зайтқан, Хабар 24, Астана. Семейде осыдан 10 жыл бұрын басталған мешіт құрылысы қайта жанданды. Нысан қаланың сол жағалауындағы аспалы көпірге қарама-қарсы шеңберде орналасқан. 2008 жылдан бері бірнеше рет инвесторлар келіп талпынғанымен жоба сол күйі аяқсыз қалып отырды. Енді міне игілікті шаруаны қазақстандық компаниялардың бірі қолға алды. Мешіттің бұрынғы сәулетіне аздаған өзгерістер енгізілген. 2500 адам қарлаған құлшылық орнында 500 орындық көлік тұрағы да қарастырылған. Кәсіпкерлер жобаны 2 жылдың ішінде аяқтауды көздеп отыр. Қазір қалада 11 мешіт болғанмен айт және жұма намаздарында халық симай қалатын. 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың бас кезінде Семейдің ірі мәдени орталыққа айналуы ол бір жағынан жаңағы мешіттердің де атқарған қызмет деп біз ескеруіміз керек. Ол медреселерде мынау болашаққа жақсылыққа қарай тәрбиелейтін ұрпақ өсті, солар оқыды, солар тәрбие білім алды. Ендеше бүгінгі біздің жасап отырған ісіміз кешегі аталарымыз бастап кеткен үлкен бір тамаша ұлағатты шаруаның заңды жалғасы, дәстүрін жалғасы деп есептеймін. Елбасымызға көп рахмет. Қазір осында жағдай есеп, әр уақытта өзі инициатива көтеріп, туған жеріңе туыңдық, еліңе көмектес деген несін біз қолдаймыз. Елімізде әр ауылға бір қамқоршы атты әлеметтік жоба іске қосылды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен менің Атамекенім қоғамдық бірлестігі мұрындық болған бастама отандық іскер азаматтарды туған ауылдарын, аудандар мен қалаларын көркейту үшін үлес қосуға шақырады. Осылайша кәсіп иелері кіндік қаны тамған жерінің әлеметтік және экономикалық саласын өркендете отырып, жергілікті атқарушы органдар тарапынан түрлі жеңілдіктерге де ие болуға толық құқылы, дейді спикерлер. Оның ішінде жер телімі мен нысанды төмендетілген бағамен сатып алу немесе жалға алу, салықтық жеңілдіктер, субсидиялар мен аудиенциялар қарастырылуы мүмкін. Бірінші болып Алматы мен Ақтөбе өңірлерінің кәсіпкерлері осы игісті қолға алып отыр. Меценаттарға экономикалық ынталандырудан бөлек моральдық көтермелеу тетіктері де қолданылады. Оның ішінде мемлекеттік марапаттар әзірленіп, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы насихатталады. Аудан деңгейінде қолдау жасалып жатыр. Хабда ауданында мен балабақша талғам, ең Қазақстанда бір бала жақсы балабақшаны бір деп айтуға болады. Үш тілде жастар үйреніп жатыр. Бүкіл кәсіпкерлерімді тартып жатырмын. Жаңа үлкен әкіммен облыс әкімімен бірігіп, қазір жаңа 360 ауылды жаңағыдай тізімін дайындап, әр кім сол қай ауылдан шықты. Ол жаңа айтып, ол мәселен ауылда тұруы да емес, ол қалада тұрсын, басқа Алматыда тұрсын, самый главное любой тұрған жерінен сол ауылға қолдау көрсету. Әзірге ақпараттар легі осымен тәмам. Келесі эфирде қайта жүздескенше.